Астанада бұл саламен айналысқан 20 қылмыстық топ ұсталды. Ішкі істер министрлігінің мәліметінше көбі жастар. Мектеп оқушылары мен колледж студенттері арасында құрдастарына қоқан-лоқы жасайтындар азаймай тұр. Биыл 39 іс тіркелген. Елдің денсаулық сақтау министрлігінің дерегінше шамамен 7 миллион баланың 1,5 миллионы қатарластарынан зәбір көреді. Толығырақ келесі бейне материалда. Алматы тұрғыны Марал Лекерованың 10 жасар ұлы қатарластарынан қысым көрген, бірақ атанасына түс жармаған. Құрдастары оны кекетіп, мұқатуды әдеткен алдырған. Марал мұны баланың телефонына жазылған жаға ұстатарлық хаттардан кездей соқ байқап қалады. Мұғалімдері мектептен тыс уақытта болған деп бастарын ала қашқан. Марал учаскелік полицияға шағымданады, алайда олардан да қайыр болмаған. Ана жердегі текстің өзі, мен қазір айта алмай отырмын да, біз маған ересек адамға ана сөзінің өзі сүйегімнен өтіп кетті. Ешкім түпкі жағдайға кірмейді. Ана участковыйлардың түрлері даже заявлениені даже өздерінің алын презентовать ететін жаңа нелерінің бәрі қате-қате. Фамилия деген дұрыстап жазып білмейді ғой. Маралдың ұлы секілді қатарластарынан қысым көрген балалардың саны азаймай тұр. Елде шамамен 7 миллион бала бар. Оның 1,5 миллионға жуығы буллинг құрбаны болады екен. Ал 700-ге тарта оқушы айына 2-3 рет құрдастарынан зәбір көреді. Тіпті 900-ден аса бала қатарластарына жасалған буллингке қатысқан мойындаған. Ал психологтар қоқан-лоққы жасауға жаны құмар балалармен жұмыс істеуге қажет дейді. Психологтардың көмегіне жүгінуге кеңес береді. Айтуынша, бала бойындағы агрессияны жасырып қоя алмаймыз. Әр эмоция маңызды. Тек сол сезімдерді басқаруды үйрету қажет. Сондай-ақ қатыгез отбасыдан қатыгез бала өседі дейді психолог. Бала агрессивті ортада, үнемі ұрыс, керіс, жанжал болған жерде, немесе тек бұйрықпен берілген ортада өмір сүріп жатқан кезде, ол балада денесінде жинала береді. Және де ол кез келген адам, ол эмоцияны сыртқа шығару керек, алған эмоциясын. Сол эмоцияны шығарғанда ол кімге шығарады? Өзінен әлсізіне шығарады. Оқу ағарту министрлігі елдің 9 өңіріндегі 50 мектепте дос болайық бағдарламасын іске асыруда. Бұл жоба 2009 жылдан бері 15 мемлекетте қолданылып келеді. Олардың ішінде Финляндия, Ұлыбритания мен Жапония бар. Оқушылар буллингпен оған тән белгілермен таныс болады. Ол үшін арнайы ойындар ұйымдастырылады. Буллер арандатушы мен жәбірленушінің рөлін ойнайды, әрі сырттан бақылайды. Осылайша мамандар буллингке бейғам қарауға болмайтын балалар түсінеді дейді. Сол орталықтың сабақтарында ата-аналарға осы буллинг туралы, оны жанжалдан қалай ажыратамыз, оның белгілер қандай, оны алдын алудың, тоқтатудың, күресудің жолдары қандай бойынша ата-аналарға педагогикалық кеңестер, ағарту жұмыстары жүргізіледі. Егер балаңыз буллингке ұшыраса, не куәсі болса, Өркен ғылыми институтының мына сайтында арыз қалдыруға болады. Мен неге үндемеймін деген батырманы басып, жағдайды толық баяндайсыз. Мамандар оқып, тиісті шара қабылдайды. Ең бастысы, бұл жерде есіміңіз құпия сақталады. Еске салайық, буллинг жасағандарға 10 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салынады. Яғни жауапты 37 мың теңгеге жуық төлейді. Мұндай әрекетке 12 мен 16 жастағы жасөспірімдер барса, онда айыппұл баланың ата-анасына салынады. Қалам Қасын Санбай, Ербол Дайыров, 24 кезет, Астана.